2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап, Қазақстанда жалпыға бірді декларациялаудың 3-ші кезеңі басталды. Осыған сәйкес, 250-ші нысандағы декларацияны заңды тұлғалардың құрылтайшылары, басшылары, дара кәсіпкерлер және олардың жұбайлары тапсырулары тиіс. Что должны отражать в данной Бұл декларацияда нені көрсетуіміз керек десек, онда бағалы қағаздар, қарыз шарттары, нотариалды түрде бекітілген шарттар, шетелде тіркелген жылжитын және жылжымайтын мүліктер, инвестициялық алтын, яғни алтын құймалар көрсетілуі қажет. Тағы бір тоқталатыны 250-ші нысандағы декларацияны біз бастапқы декларация түрінде бір рет қана тапсырамыз. Одан кейін 270-ші нысандағы декларация тапсырылады. Декларацияны тапсырудың екі жолы бар. Қағаз тасымалдағышта және электронды түрде. Алғашқысын 2024 жылдың 15-ші шілдесіне дейін, екіншісін 15-ші қыркүйекке дейін тапсыру қажет. Қазірден бастап тапсыра берсеңіздер болады. Өйткені тапсыру мерзімі жақындаған сайын декларацияны тапсыруға мүдделі адамдар саны да көбейе береді және жүйеде баяу жұмыс істеуі мүмкін. Сондықтан ертерек тапсырғандарыңыз жақсы. Егер сіздер декларацияны қағаз тасымалдағышта тапсыруға мүдделі болсаңыздар, оны халыққа қызмет көрсету орталығына немесе мемлекеттік кірістер басқармасына барып тапсыруға болады. Бұдан басқа, жергілікті мемлекеттік кірістер басқармасын хабардар етіп, пошта арқылы тапсырыс хатпен жіберуге мүмкіндік бар. Ал электронды түрде Қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитеті сайтындағы салық төлеушінің кабинеті, e-gov.kz электронды порталы немесе e-салық азамат және e-gov mobile мобильді қосымшалары арқылы тапсыруға болады. Егер декларация тапсыруда бір қиындықтар, сұрақтар туындаса, Екібастұз қаласы Мәшкүр Жүсіп көшесі 94 мекен жайындағы Екібастұз қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасынан толық ақпарат алуға болады. Осы жерде кеңес беріп, декларацияны тапсыруға көмек көрсетіледі. Сонымен бірге қаламыздың мемлекеттік кірістер басқармасы декларация уақытында тапсырылмаса және деректер дұрыс көрсетілмесе әкімшілік жауапкершілік қарастырылғанын ескертеді. Бұндай жағдайда салық төлеушіге 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салыну қаупі бар.